Ассалаумағалейкум, құрметті құс сүйер қауым. Бүгін 23 қазан 2022 жыл. Лотерея, Жетісу құсшылары лотереяға тігіліп атқан Асхат ағаның бір пар рантовый розовый, бір пар жаңағы KZ парасы. Экранда әділ қазылар алқасы. Лотереямызды бастайық. Лотерея мынандай программа арқылы ойнатылады. Айдос, на паузе видео, на паузе. Старт видеоны басып, стартты басып. 12 билет, 12 билет қазанның ішіне салынды. Ал енді бір пар розовый кімге бұйырады екен? Старт. Айдос, 12 билет болу керек. 12 билет, 12 билет, дұрыс, 12 билет. Нөмір 2, нөмір 2. Ержан аға. Кім? Берікжан аға. Құтты болсын, Берікжан аға. Нөмір 2. Берікжан. Бір пар розовый. Жансүгіровқа кетті, Жансүгіровқа. Иә, иә. Ал, құтты болсын. Ал, құтты болсын. Давайте, группада жиналайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Бүгінгі Жетісу құсшылары ойнатқан лотереядан ұтқан құсымды өзіміздің группаға, Жетісу группасына кірген Мансұр деген бауырымызға, 14 жастағы бала, соған сыйға тартамын. Құс берекелі болсын, құш болсын.